Сәлеметсіздер ме? Чек – бұл сатып алу фактісін растайтын заңды құжат. Чектің көмегімен заңда белгіленген мерзім ішінде тауарды қайтаруға немесе айырбастауға болады. Осылайша өз құқықтарыңызды қорғай аласыз. Фискалдық чек мынандай ақпаратты қамтуы тиіс: сатушының атауымен және жеке немесе бизнес сәйкестендіру номері және де кассалық аппараттың зауыттық номері, тіркеу номері, чек номері, сатып алу күні мен уақыты, тауар, қызмет атауы, бірлігінің бағасы, саны, жалпы сомасы, қосымша құн салығы мөлшері мен мөлшерлемесі, егер салық төлеуші қосымша құн салығының төлеушісі болса, және де кассалық аппарат қолданылатын мекен-жай, сонымен қатар фискалдық белгілі және фискалдық деректер операторлары туралы мәлімет және де штрих-код. Назарларыңызға рахмет. Сіздердің МКД.